Түркістан рухани астана ғана емес, білімді жастардың ордасы болуы керек. Осы мақсатта қалада түрлі зияткерлік ойындары ұйымдастырылып жүр. Жуырда Ойдода білім бәйгесі өткен болатын. Енді Аманат ақылмен зияткерлік ойыны жалғасуда. Аманат партиясы Түркістан қалалық филиалы, Жастар рухы, Жастар қанаты өңірлік филиалы және облыстық жастар ресурстық орталығының ұйымдастыруымен өткен сайыста кім жеңімпаз атанды? Ол туралы алдағы бейнесюжетте. Аманат партиясы Түркістан қалалық филиалының ұйытқы болуымен өткен зияткерлік ойынға 17 команда қатысты. Жарыс 7 кезеңнен тұрды. Әр кезеңде түрлі салаға байланысты сұрақтар қойылды. Атап айтқанда тарих, әдебиет, спорт, ұлттық дәстүрден бастап логикалық тапсырмалар ойынды ширата түсті. Аманат ақылмен интеллектуалды ойыны бұны негізінде бастама алған, бастаған біздің облыстық Аманат филиалы Түркістан облысымыз. Бейсен Дәулетұлы арнайы ерекше осы интеллектуалды ойындарға көңіл бөлгеннен кейін бұл неге деген қазір халыққа үлкен талпыныс болып жатыр, сұраныс болып жатыр. Өткені қазірдің өзінде бүгін Түркістан қаласында кезекті ойыны өтті. Бірінші ойыны Арыс қаласында өткен болатын. Бірақ бүгінгі қазір Түркістан қаласында 20-ға жуық команда қатысып, арасына суырылып шығып, бірінші, екінші, үшінші орнаған командаларымыз бар. Бұндай зияткерлік ойындардың жастарға берері мол. Бос уақытын білімге арнап, білімдерін шыңдайтын орта қалыптастырады, дейді қатысушылар. Тартысқа толы өткен зияткерлік ойын қорытындысына сәйкес KTU Life командасы 3-ші орынды иеленді. Ал Назарбаев зияткерлік мектебінің жас ұстаздарынан құралған Young Stars командасы 44 ұпаймен 2-ші орынға жайғасты. Қазіргі мынау қаламыздың жастарының арасында интеллектуалды элитаны қалыптастыру, жалпы интеллектуал жастардың қалыптасуына ықпал ету бұл жалпы барлығымыздың мақсатымыз деп ойлаймын. Сол себепті де мысалға осындай ойындардың көп болуы осы жастардың басын бір ортаға біріктіріп, бір қазанда қайнауына өте көп деген жағдай жасайды. 7 кезеңнің нәтижесінде журналистерден құралған Тұранбақ командасы 45 ұпай жинап сайыс жеңімпаз атанды. Байқаудың жеңімпаздарына алғыс хаттар мен қаржылай сыйлықтар табысталды. Түркістан қаласындағы байқау жоғары деңгейде өтті деп есептейміз. Оны соңғы ұпайлар санындағы бәсекелестіктен байқауға болады. Бір үш команда мәреге дейін бір-бірімен үзеңгі ағыстырып келді десек болады. Осы сәтте мынау Түркістан облысындағы журналистерден, бақ өкілдерінен құралған Тұранбақ командасының бағы жанып, бүгін бірінші орынға жетіп отырмыз. Бірінші орын беріп отыр. Барша осы түркістандықтарды осы байқауға ақылман, Аманат ақылман жобасына қатысуға шақырамын. Бұндай жобалар өте керек. Айта кетейік, бірінші орын жеңімпаз атанған журналистерден құралған Тұранбақ командасы 90 айында өтетін облыстық ақтық сайыста Түркістан қаласының намысын қорғайтын болады. Облыс жеңімпазы болған команда республикалық сайысқа жолдама алады. Нұрмахан Кенжехан, Айнұр Бектас, жаңалықтар Түркістаннан.